Елбасының рухани жаңғыруға арналған міндеттемелер аясында қолға алынған туған жер бағдарламасы Шығыс Қазақстан облысында жүйелі түрде жүзеге асырылып келеді. Мысалы, Жарым ауданындағы Бақыршық тау-кен өндіру кәсіпорны өңірде әлеуметтік экономикалық жобаларды дамытуға 30 миллион теңге инвестиция құюды жоспарлап отыр. Полиметал компаниясы Ресей, Қазақстан және Армения бойынша күміс пен алтын игеруде көш бастап тұр. 2014 жылы мекеме қызыл жобасын қабылдап, әлеуеті жоғары Бақыршық және Большевик кен орындарын меншігіне алады. Биылғы тамызда алғашқы кен игеріле бастайды, ал 2019 жылдан бастап кәсіпорын толық қуатта жұмыс істеуге көшеді. Жоба инвестицияларынан 322 миллион долларда жергілікті тораптар мен инфрақұрылымды жетілдіруге, сондай-ақ алтынды қайта өңдеу шараларына жұмсаймыз. Тағы 69 миллион долларда тау-кен жұмыстарына бағыттамақпыз. Мекемеде жұмыс істейтін 540 адамның 40% жергілікті тұрғындар. Кәсіпорын соңғы 3 жылдың ішінде Жарма ауданының әлеуметтік ахуалының дамуы үшін 1,174 миллиард теңге көлемінде инвестиция құйған. Биыл тағы 30 миллион теңгенің жобасы жүзеге аспақ. Тұрғындар әсіресе Әуезов кентіндегі дәрігерлік амбулаторияның кәсіпорын қамқорлығымен заманауи жабдықтарға қол жеткізгеніне разы. Барлығы да осы емханаға келіп қаралады. Ол деген өте жақсы, осындай кабинеттерде біз сықты қабылдап отырса, біздің денсаулығымызда дұрыс болады. Егер де кабинетіміз дұрыс болмай бөлмесі, осындай нашар болып тұрса, онда адамның көңілді дұрыс болмайды ғой. 180 орындық аққу балабақшасын қайта жөндеу жұмыстарына 240 миллион теңге бөлінген. Кәсіпорын басшылығы болашақ қызметкерлеріне көрсетілер қамқорлық мұнымен шектелмейтінін айтады. Мерей Мұратханқызы, Аслан Төлепов, Шығыс Қазақстаннан, хабар 24.